Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер. Біліп жүремге жазылып, осы видеоға лайк бассаңыздар қатты қуанамын. Жалпы кредит плюсте сіз микроқаржы, яғни алсаңыз, оны төлегенде ол кәдімгідей қомақты комиссия төлейсіз, егер сайт арқылы төлесеңіз, өте кәдімгідей қиын шыны керек. Касса 24 аралық кішкен шамалап комиссияны азайтуға болады, бір жақсы онлайн төлегені, бірақ жүріп қаласыз, әрине наличка аласыз, бірақ қазір көп кез келген банктен 300-400-500 мыңға комиссиясыз алуға болады. Бұл касса 24 деген терминал, оплата УИ басты бетте сары, оплата услуг деген басамыз, кивимен шатастырмаңыздар, ол басқа. Оплату услуг басамыз. Ары қарай финансовый организацияны басамыз. Қайтып көрсетейін мен финансовый организация. Одан кейін МФО, МКОдын таңдаймыз. МФО, МКО бірінші тұрған. Одан кейін өзіміздікін іздейміз. Осы неше түрлі компаниялар бар. Кредит 365 таңдаймыз. Погашение займын басамыз. Так, мы на кредит еще зовем. Хайте курс ситуаторами. Погашение. Специальное. Погашение займа. Вот. И не жазамыз вызмыз. И я вызмыз. Удостоверение. Алында. И не жазамыз. Жазғаннан кейін продолжить басамыз. Так. И не мыз дұрыс дұрыс емес екен тексереміз. И продолжить басамыз. Идет проверка данных деген шығады. Так, біз сдачаны, сдача болады, соны қайда салу керек. Мында кошелек болса осыған түседі. I2Pay деген мобильный кошелек болса осыған түседі. Благотворительность қайырымдылыққа түсіруге болады. Мына жерде телефон деген түсіп қалды. Телефон деген бар, обычно өзіміздің актив, кейсел, вилайн деген сияқты. Соны басамыз. Өзіміздің операторымызды таңдаймыз, қайсысы екен, мысалы осы. Номерім жазғаннан кейін продолжить басамыз. Так, терминал сдачи бермейді, 20 тенге, 50 тенге салуға болады, тиындар салуға болады. Міне осындай сумма төлеу керек бұны. Міне осындай комиссия, зачисление деген сияқты, зачисление таза түсетіні. Так, сөйтіп бір-бірден ақша саламыз. Так, біреу кетті. Так, мен 20 мың салдым, комиссия 400, зачисление 19600, банағыдай кредит 365-ке түседі. Тексеру, қарап отырамыз. Так, маған тағы салу керек. Так, көрдіңіздер ме, кішкене комиссия әйтеуір қалтаға тимейді. Қазір сайт арқылы төлеңізші, ойбай. Так, енді амал жоқ, 28 мың салдым, потому что 2 мыңдықтар болды. Комиссия сегодня уже 535, приятно. Потому что айтып тұрмыз, сайт арқылы төлесеңіз, басқаша болады. Ну, вообще, так, остатқы, мына қараңыз, 1215 теңге остатқы. Бәрін тексереміз, қанша зачисление, комиссия. К зачислению дегенде уже болды төленіп тұр почти, потому что мен к зачислению көрінді ровно бер. Даже мен остатка десе, значит, все уже төленіп тұр. Болды, оплатить басамыз. Так, генерация чек жүріп отыр. Чек аламыз. Осындай касса ғой 24. Біліп жүрегіңіз жазылып, осы видео лайк басуды сұраймын. Так, зачислен дейді. Бана актив номер указать этому, соған түседі задачасы. Так, бана задачу моментально түседі мені. И осындай сообщение келеді. Сіздерден сұрайтын подписаться басып, лайк басуды сұраймын.